Кен орнынан кесел тиюі мүмкін. Айдалада қараусыз жатқан ұңғымаға атыраулықтар қатталаңдап отыр. Қазулы қалған қаралтынға төрт түлік түсер болса, сеспей қату әбден мүмкін. Әлеуметтік желіге жазба жариялап жүктеген жылойдың жұрты тіпті ол жерден мұнай ұрланып жатырма деген ойды айтыпты. Байшына кеп мұнай ұрлайтын жер. Жердің астында біздің кензатымыз бар ғой. Пайдалы қазбаларымызды осы жерден бәрі. Бәрімізден де определенный адамдар ізманы сайрап отыр, көріп отырсыз. Камаздар толтырып алып кете береді. Жердің иесі осыған дейін пайдаланған ана мұнай қалдықтарын ондай ашық түрде сақтауға болмайды. Оны утилизировать ету керек. Манометр көрсетіп тұрды 45 килограмм метр квадраттағы. Ол былай айтқанда тікелей ағын адамға тиетін болса, ағын адамды тесіп кету мүмкіндігі бар. Оның давлениенің күштілігі сондай. Солдың үстіне қосымша жабайы әдіспен кранттар орнатып, қосымша дәнекерлеп, және манағыдай содан мана шлангы шығарып, жабайы әдіспен құйып алатын тәсілдер дайындап қойған. Ал әкімдік ақпарынша 2010 жылы игеруге алған серіктестік былтыр толық банкрот болған. Енді келісім шарт арқылы алған жаңа компания олқылықтың орнын толтыруға міндетті екен. Энергетика министрлігі оларға осындай сәлемхат жолдайтындарын айтты. Айта кетейік, кен орны Құлсары қаласынан 35-40 шақырым жерде орналасқан. Қазір онда 265 мың тоннадан астам мұнай қоры бар деген болжам жасалыпты. 2021 жылдың 24 желтоқсанында банкроттық іс қозғалып, 2022 жылдың сәуірінде ЭМЕ жауапкершілік шектеулі серіктестігі банкрот деп танылды. Масабай кен орны Қазақстан Республикасы энергетика министрлігінің келісім шартымен Gold Tengri Estate серіктестігіне берілген. Бүлінген жер учаскесіне сол компания жауапты.